Бас бостандығынан айырылған азаматтарға да кәсіппен айналысып қаражат табуға мүмкіндік бар. Атырау облысындағы еңбекпен түзеу мекемелері және кәсіпкерлермен бірігіп түрлі жобаларды жүзеге асырып келеді. Олар құрылыс материалдары, киім және аяқ киім, металл құрылғылар мен жиһаз өндірісін қолға алған. Қазіргі таңда аймақтағы еңбекпен түзеу мекемелерінде жазасын өтеп жатқандар 10-нан астам жергілікті кәсіпорынмен тығыз қарым-қатынас орнатқан. Бұл екі жаққа да пайдалы. Кәсіпкерлерге жұмысшы табылса, ал түрмедегілер уақытын тиімді пайдаланып ақша тауып отыр. Сотталғандарды жұмыспен қамту мақсатындағы бұл бастаманың тиімділігі дәлелденгендіктен енді жаңа жобаларда қолға алынбақ. Предприниматель, который получил от государства. Биылдан бастап кәсіпорын иелерімен жаңа келісім шарт бойынша жұмыс істейміз. Яғни кәсіпкерлер өзінің өндірістік қондырғыларын біздің ғимараттың аумағына орната алады. Ал біз қажетінше жұмыс күшін тауып береміз. Сенімді серіктес боламын деген кәсіпорындарға есігіміз қашанда ашық. Басты мақсатымыз сотталғандарды жұмыспен қамту.